Сәлем, сәлем. Мен Медина Кузембаева. 9 жастамын. Ақтөбе қаласынан келдім. Мен 4 жасымнан ән айтам, бірақ 5 жасымда алғаш рет сахнаға шықтым. Басында ол мен үшін жай хобби болды ән. Бірақ өскен сайын ол хоббиіне маңызды іске айналды. Ақтөбеде мені көбісі таниды деуге болады. Мен кішігірім жұлдызбын. Өзім өскенде Қазақстан атын осы әлемге танытқым келеді. Және де мен дизайнер болғым келеді, көйлек тіккім келеді өзіме. Басқа да жұлдыздарға тіккім келеді. Болашақта мен өзімнің брендімді ашқым келеді. Мен оның атын ойластырып алдым. Мысалы, Медина. Атанам мені қолдайды осы. Өнер жолына келді. Әкемді өте жақсы көрем. Әкем мен үшін бәрлігін жасайды. Әке. Арқасында мен жақсы көреді. Сен әлемдегі ең күшті қызсың, сен кереметсің дейді ма? Ақырды. Ешкімде ода қыз жоқ дейді, тек қана папасында бар дейді. Мен папамның қызы деп ойлайым өзінді. Ол мені өте жақсы көреді. Медина қызым, мен сені жақсы көремін, сәттілік тілеймін. Сен талантсың, үлкен болашағың бар. Мен саған сенем, жолың болсын. Мен шамал қобалжып тұрым, бірақ онша қатты емес. Ешқандай да қобалжыма, бәрі сәтті өтеді, сәтті болсын деп тілеймін қызым. Маған қарай сұп-сұлу қыз келе жатыр, тәп-тәтті өзі. Жақсы. Атың кім? Менің атым Медина. Медина, қандай тәп-тәттісің, әдемісің. Дайындығың қалай? Дайындығым жақсы. Медина, үлкен сахнаға шығатын кезде менің өзімде де үлкен бір уайым болады, қобалжим. Әдетте не істейсің сен осына жеңу үшін? Жеңу үшін әрқашанда өзімді қолдайым. Мысалы, сен жайса аласың. Мысалы, мен Медина сахнаға шығатын кезде міндетті түрде терең тыныс алам, болмаса кішкене билеп-билеп алам. Мүмкін билеп көреміз ба? Жарайды. Билейік кеттік. Вау! Бұдан артық не керек, я? Мінекей біздің Мединамыз сахнаға шуға сақадай сай. Солай ма? Я. Кеттік ба сахнаға? Я. Кеттік.